7-20-25 бағдарламасымен үй алуға ниеттенген 1200 азаматтың өтініші кері қайтарылған. Оған себеп олардың кредиттік тарихының тым нашар болуы. Ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышевтің айтуынша, соңғы 6 айда 52 миллиард теңгеге 4350 ипотекалық өтініш рәсімделген. Сондай-ақ Ақышев бұдан былай 7-20-25 бағдарламасына баспанасы бар азаматтардың да қатысуына мүмкіндік берілетінін айтты. Жекелеген әлеуметтік санаттағы азаматтарды қазір жергілікті әкімдіктер жеңілдіктер беріп жатыр. Мәселен, Астана қаласында мұғалімдер мен дәрігерлерге 1 миллион теңгеден субсидия бөлу қарастырылған.